Елімізегі полиция қызметінде жігіттермен қатар жүрген қыз келіншектердің саны бүгінде 12 мыңға жуықтайды екен. Тіпті 140 ару жедел әрекет ету бөлімінде қызмет етеді. Сондай-ақ 600-ден астамы басшылық қызметте. Жалпы ел игілігі үшін еңбек ету, қауіпсіздікті қадағалау өте қиын жұмыс екендігін мойындауымыз керек. Көлікте 2013 жылдан бері осы ең алғаш рет троллейбусқа жұмысқа орналасқан, троллейбуста істедім. Бала кезімнен мен өзім кондуктор болып жұмыс істегем. Әкем өзі автобуста водитель болып істеген. Әпкем де автобуста неге екенін білмеймін, бірақ үлкен көліктерге қызығушылығым өте қатты ұнайды да. Осыдан осыда қалдым. Жұмыс күніңіз неден басталады? Жұмыс күніміз бізде бірінші диспетчерге барамыз, сол жерден путевой листімізді аламыз. Одан кейінгісі медикке барамыз, медиктен өтеміз, медперсоналдар бар өзінің арнайы. Одан кейін келеміз, автобустың жұмысқа дайын еместігі, мына жерде механик мырзалар бар, солардан өтеміз, сосын автобуспен жұмысқа шығамыз. Енді сағат нешеде оянасыз? Әр күн әр қалай өзіміздің графикімізге байланысты болады. Графиктеріміз ерте болатын. Ондай кезде 5-те, 4:30-5-те өзіміз тұрамыз. Көбіне адамдар байқамай қалады, мен рөлде әйел адам отырғанын. Кейбіреулер жетіп келеді. Ассалаумағалейкум деп жетіп келетіндер көп. Уағалейкумассалам деп амандасып саламыз. Әйел адам отыр екен деп таңғалатындар да болады. Кейбіреулер қайтадан айналып келіп жататындар болады. Неше түрлі қызық оқиғалар көп. Әкемнің жанында жүргенде қарап отыратын, кейгізде сұрайтын. Баяғыда бала кезімде қызығып сұрайтын. Папа анау қалай, папа мынау қалай деп. Содан үйренгенім. Кішкентай кезімде көбіне машинаға көп отыратын. Әкемнің машинасына рөлге отырып алатын. Кондуктор болып жүргенде өзінің жеке автобусы болатын. Автобустың парктің ішінде енді автобус қалмайды ғой, бәрі линияға шығып кетеді. Папам өз жеке автобусымен келіп, сонда кілтін алып алып, өзім сол жерде соның ішінде жүргізіп жүріп үйренгем. Содан осыда қалдым ғой. Алыстырғым келмейді. Ұнайды өзіме, қатты ұнайды.